Армыстар, тікелеферде хабарнасының басты жаңалықтары сіздермен Сағыныш Абеке. Нақтар үшін аяқ порталы маңызды, сондықтан да біздің жаңалықтарымызды тікелеферден және әлеметтік жерден қарап пікір қалдыра жүріңіздер. Телеграм арнамызға сілтеме экранда көрсетілген ал алдымен аңдатпа. Майғайың алтындағы апатқа қатысты жаңа дерек, шұңқырға құлаған соңғы құтқарушының денесі табылды. Жыл басынан бері 290 мың адам жол ақысын төлемеген. Қоғамдық көліктегі тәртіпті кім қалыптастырады? Түркістан облысында дихандар екінші мәрте өнім жинамақ. Биыл су тұрақты берілгендіктен мол өнім алып жатқандарын айтты. Қарағанды ферроқорытпа зауытында зардап шеккен тағы 3 жұмысшы қайтыс болды. Денсаулық сақтау басқармасының мамандары денесінің 90% күйген 25 жастағы жұмысшының кеше кешке көз жұмған, түнде тағы 2 жұмысшының жан тапсырғанын хабарлады. Бірі 43, екіншісі 37 жаста еді. Ал 23 шілдеде 31 жастағы азамат қайтыс болды. Ауруханада тағы 4 науқас жатыр. Екеуінің жағдайы ауыр, ал екеуі интенсивті терапия бөлімінде. Естеріңізге сала кетейік, өткен сенбіде зауытта төтенше жағдай болып, 8 адам зардап шекті. Қазір арнайы комиссия өндіріс орнында тексеріс жүргізіп жатыр. Әрі қылмыстық іс қозғалған. Екі науқыз тәуір бола бастағандықтан жалпы палатаға ауыстырдық, ал екі науқыз жансақтау бөлімінде жатыр. Жағдайлары ауыр, оларға қажетті емдом көрсетілуде. Премьер-министр Олжас Бектенов Қарағанды ферроқорытпа зауытындағы төтенше жағдай салдарынан қаза тапқан жұмысшылардың отбасылары мен туған туыстарына көңіл айтты. Үкімет жетекшісі оқиғаның себептерін анықтау жеке бақылауында екенін және қаза тапқандардың отбасына барлық қажетті қолдау көрсетілетінін мәлімдеді. Жалғастырамыз, Майғайың кенішінде соңғы құтқарушының денесі табылып сараптамаға жіберілді. Күні кеше автобус анықталған. Іздеу жұмыстары 7 айға ұласты. Ауа райының қолайсыздығына байланысты жұмыс өте баяу жүрген. Естеріңізге сала кетейік, 4-ші қаңтарда Майғайыңда көлік жолы опырылып, тереңдігі 75 метр шұңқырға 4 адам отырған автобус құлап кеткен еді. Келесі күні 2 құтқарушының денесі сыртқа шығарылды. Тек 6 айдан кейін өткен аптада 3-ші құтқарушының денесі табылды. Өзгеде тақырыптарға кетсек, мемлекетке ірі көлемде залал келтірген. Атырау мұнай өңдеу зауытының бұрынғы бас директоры осындай күдікке ілініп отыр. Қаржылық мониторинг агенттігі Досмұратовқа қатысты қылмыстық істі аяқтады. Тергеу жұмыстары қызметтік өкілеттіктерін асыра пайдалану фактісі бойынша жүргізілген болатын. Атырау мұнай өңдеу зауытының бұрынғы бас директоры 2022-2023 жылдар аралығында кепілдік мерзімі өтпеген жабдықты қайта жөндеу үшін 1,9 миллиард теңгеге шарт жасатып, зауыттың қаржысын негізсіз жұмсағаны анықталған. Досмұратовқа қатысты үй қамақ түріндегі бұл тартпау шарасы таңдалды. Қазақстан Республикасының қылмыстық процестік кодекстің 201-ші бабына сәйкес тергеу мүддесіндегі өзге де ақпарат жария етілмейді. Ал Астанадағы автобус парктері қоғамдық көліктерді бақылаушы мамандар санын арттыруға ниетті. Қазір жол ақысының уақытылы төленуін қадағалайтын 300 қызметкер бар. Олар барлық бағытты бақылап үлгермейді. Осыны пайдаланған жолаушылардың 30%-ға жоғы тегін қатынайды екен. Олармен күресу үшін енді бақылаушыларды көбейту жоспарлануда. Жыл соңына дейін кем дегенде 50 адамды жұмысқа аламыз дейді. Бұл мәселе қаншалықты өзекті материалдан берейік. Астана көшелеріне күнделікті 1000-нан астам автобус шығады. Барлық бағдарды қосалғанда 700 мыңға жоқ жолаушы тасымалданады. Қоғамдық көлік қызметіне көңіліңіз тола ма? Осындай сұрақпен азаматтарды сөзге тарттық. Уақыт бәрі нормально жүреді, оған проблема жоқ. Бірақ адамдар түлі жаңағы жол ақысын төлемеген, оларға қалай айтасыз? Кейбір автобустар ыстық болады, кондиционер жоқ. Адамдар төлемейді, содан кейін осы қымбаттатайын деп жатқан шығар. Мән-жайды білу үшін қаладағы автобус парктерінің біріне барып басшылығымен кездестік. Көлікті бағытқа жіберу алдында қалай тексеретінін, қалай жуатынын да көрсетті. Техниканың дені жаңа болғандықтан көп қиындық жоқ дейді. Ал билетсіз жолаушылармен күресу үшін келесідей жоспар құрыпты. Бізде мына контрольный линейный служба деген мамандар бар. Біздің бағдарларға шығып билеттер тексеретін жұмыскерлер. Қазір оның саны 150 адам. Бұның саны қазір осы бір-екі айдың көлемінде 200-ге жеткіземіз деп, бұл қызметкерлердің жұмысы енді бірден бір біздің табыс көзіміз. Адамдардың жол ақысын төлемеуі қалай тіркеледі? 8 жылдық тәжірибесі бар жүргізуші Шыңғыс Жұматаев оның есебін түсіндірді. Бір остановкадан жоқ дегенде 20-30
30-тан жоғары адам отырады. Төлемі где-то 30% төлемейді жаңағы. Көбінесе енді жастар болады. Средний біздің өзіміз шамаластар сол төлемейді. Қанша адам кіргенін біз көріп отырамыз. Именно қанша адам жаңағы төлегенде көрініп тұратын жерден. Оның бәрін біз қарап отырамыз. Сол өзіміздің жаңағы қара көздеріміз төлемейді ақша. Енді әр қалай ұмытып кеттім дейді, телефонмен сөйлесіп отырып қалдым дейді. Кейбір адамдарды мүлдем түсінбейміз, төлемейміз деп біздің өзімізге жала жауып, бізге де әртүрлі сөздер айтып түсіп кететіндер бар, ондай ұрыскер шығарып. Тегін жүруге әуес азаматтардың статистикасы да жасалыпты. Жыл басынан бері 290 мың адам жол ақысын төлемеген, 13 мың азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылыпты. Оларға салынған айыппұл көлемі 100 миллион теңгеден асады. Айтпақшы, Астанада жол ақысы 20 теңгеге қымбаттайтын болды. Жаңа тариф 1 тамыздан бастап күшіне енеді. Жеңілдікпен жүретін жолаушылар үшін еш нәрсе өзгермейді. Олар тегін жүре береді. Қалғандарына тариф 110 теңге болады. Айта кетейік, қоғамдық көлік қызметінің өзіндік құны 400 теңге, бірақ оның басым бөлігін мемлекет субсидиялайды. Тағы бір жаңалық. Елорданың автобус паркі алдағы бір жыл ішінде мынадай су жаңа 300 техникамен толығады деп күтілуде. Егер жоспар орындалса, автобустардың қатынау жиілігі 7 минутке дейін қысқарады. Демек, аялдамада ұзақ күту мәселесі шешілуі тиіс. Ердәулет Ыбырайұлы, Азамат Саметов, хабар. Енді мердігерлердің жұмысын қоғамдық кеңестер де бақылайды. Мұндай норма 1 шілдеде қабылданған мемлекеттік сатып алу туралы заңда қарастырылған. Ал ешқандай техникасы жоқ компанияларға тендерге қатысуға мүмкіндік берілмейді. Себебі олар тиісті материалдық техникалық базасы туралы мәліметті тапсырыс берушіге ұсынуы тиіс. Сондай-ақ өзге өңірлерден келіп жұмыс істейтін құрылыс компанияларын азайту үшін жергілікті ұйымдарға басымдық беру көзделген. Конкурс өткізу мерзімі де қысқарады дейді қаржы министрлігінің өкілдері. Бұрын мемлекеттік сатып алу процесі кемінде 2 айға созылса, енді ол 29 күнге кеміді. Ең бастысы, отандық өнім өндірушілерге бірқатар жеңілдік жасалып отыр. Отандық өнім жеткізушілерге 30%-дық алдын ала жаңағы аванс төлеу көздедік. Егер белгілі бір бұзушылықтар жасалса, оларға төленетін айыппұлдарды 10%-дан 3%-ға дейін түсіруді көздедік. Және конкурсқа қатысқанда 3 түрлі біздің жаңағы өтінімге обеспечение жасаудың түрі бар. Осы заявкалардан обеспечениесінен тоже алып тастап жатырмыз. Биыл су мол болды. Суару маусымында тіршілік нәрінен тарыққан жоқпыз. Соның нәтижесінде егініміз бітік шығып, өнімділікте артты. Түркістан облысының шаруалары осылай деп қуанып отыр. Жылда жаз айларында арғатыздардың табаны құрғап, ағын судан қиналатын шаруалардың көңіл күйі биыл көтеріңкі. Өңірдегі ахуалды тілшіміз баяндасын. Шардар ауданы Қоссейіт ауылының тұрғыны Төлепберген Артықов 10 жылдан бері диқаншылықпен айналысады. Жылда суару маусымда тіршілік нәрінен тарығатын шаруа биыл ағын су жеткілікті болғанын айтады. Су биыл жақсы болды. Халық ырза судан. Жылдағыдан өтер бір кішкене қиналатын ек, биыл жақсы. Қыстық суды да жақсы іштік. Жаздығында іштік. Міне қазір суғарып жатыр, екінші бір сборды алып болып, екінші суын ішіп жатыр міне. Жақсы, биылғы жылға рахмет. Судан еш қиналған жоқпыз. Аудан диқандары биыл су тұрақты берілгендіктен мол өнім алып жатқандарын айтады. Қарбыз еккен шаруалар тіпті тамыз айында екінші рет өнім жинауды жоспарлап отыр. Суға жауапты мамандардың айтуынша, қазір сырдың жоғарғы сағасынан секундына 125 текше метр су келіп жатыр. Бүгінге дейін шаруаларға Шардара су қоймасынан Қызылқұм каналы арқылы 682 миллион текше метр су жіберілген. Қазір қоймада 2,6 миллиард текше метр су бар. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 600 миллион текше метрге артық. Егіншілердің сұранысы бойынша қазір егіс алқаптарына секундына 115 текше метр су жіберіліп жатыр. Саурандық диқан Арман Арстан 8 жылдан бері егіншілікпен айналысады. Биыл 25 гектар жерге қарбыз, 5 гектарға бұрыш еккен. Су жеткілікті болғандықтан өнімділікте артқанын айтады. Қазір қарбыздың алғашқы өнімін сатып үлгерген. Енді 10-15 күнде екінші бөлігін жинап сауда сөрелеріне шығармақ ниетте. Биыл мынау егіншіліктің жағдайын Арыс Түркістан каналының суымен дарбызымызды жақсылап суарып алдық. 4-ші су, 5-ші су дарбызды Астанаға жібердік, Алматыға жібердік, Қарағандыға жібердік. Біреуін жағы бір клиенттің өзі алып кетті. 5-ші бурамыз Қазақстанның іші жалпы. Мына жерден болгарскийміз көріп тұрсыздар. Жағдай қандай екен жақсы көрініп тұр.
Түркістан облысында 552 000 гектар суармалы жер бар. Биылғы жылы егіс алқаптарын 3 миллиард 287 миллион текше метр сумен қамту көзделген болса, бүгінгі дейін соның 1 миллиард 600 миллион текше метрі шаруаларға жеткізілген. Өткен жылмен салыстырсақ, Достық каналынан 70-80 куб ал келіп жатқан болса, бүгінгі таңда 96 куб Достық каналынан келе жатыр, и машинный каналдан 10 куб су Достық каналына жеткізіп отырмыз. Зақ ханым бүгінгі каналдарынан Сарағаш ауданына, Келес аудандарына өткен жылы осы кезде 72 куб келіп жатқан болса, бүгінгі таңда 85 куб ағын су келуде. 500 шақырымнан артық бізге тиісті каналдар механикалық тазалаудан өтті. Айта кетейік, бұған дейін мемлекетаралық Достық каналы арқылы Өзбекстаннан Қазақстанға 922 миллион текше метр су жіберу туралы келісім жасалған болатын. Жалпы суару кезең басталғалы бері Өзбекстаннан елімізге 3,9 миллиард текше метр су келген. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, хабар Түркістан облысынан. Ақтөбе облысының Қобда ауданында су тасқынан зардап шеккен тұрғындарға салынып жатқан алғашқы 10 үй дайын. Өңірде қазір 15 мердігер мекеме ертелгеш демалыссыз еңбек етіп жатыр. Себебі 147 отбасы қоныс тойын асыға күтіп жүр. Дені ішкі қабырғаларын сырлап, бөлмелеріне есік орнатып жатыр. Басты міндет жаңа баспаналардың кілтін 42-ке дейін иелеріне табыстау. Құрылыс сапасын жергілікті билік пен техникалық бақылау жүргізетін арнайы мамандар қадағалайды. Бұдан бөлек тұрғындар тарапынан қоғамдық бақылау бар. Ал биыл Өзбекстан тарихындағы алғашқы атом электростанциясының құрылысы басталуы мүмкін. Жоспар бойынша қуаты 25 мегаватт болатын 6 реактор Жұзақ облысындағы Тускан көлінің маңында салынбақ. Ал осы мақсатта көршіміз тағдыр шешті таңдау жасап, құрылысты көп ұзатпай бастайтын болып келісті. Сонымен Өзбекстанда салынатын атом электростанциясы қандай болмақ және қашан пайдалануға беріледі? Руан Мыңбаевты тыңдайық. Өзбекстан кейінгі бірнеше жылдан бері атом электростанциясын салуға білек сыбана кірісіп жатыр. Алғашында оның қайда орналасатыны сала мамандарын әбден толғандырған рас. Ал қазір түпкілікті шешім қабылданған сыңайлы. Енді өзбек жерінде де өндірілетін уран тек сыртқы нарыққа саудаланбайды. Бұл оның бір бөлігі елдің игілігіне бағытталып, кәдеге жарайды деген сөз. Жызақ Қазақстанмен шекаралас жатқан өңір. Аймақта арнасай көлдер жүйесіне кіретін Тускан атты су айдыны бар. Сол жерге Өзбекстанның алғашқы атом электростанциясы салынады. Қуаттылығы аз 6 реактор іске қосылады деп жоспарланып отыр. Ресейлік компания құрылыстың бас мердігері ретінде таңдалған. Атом электростанциясының Орталық Азия елдері үшін ұтымды тұстары көп. Сондықтан түрлі қуаттағы АЭС-терді салу, энергия алмасу процесін сақтап тұруға бағытталған. Тек белгілі бір шикізат көздеріне тәуелді болып отыру орынсыз. Өзбекстанда салынатын АЭС-тің реакторлары ритм 200N деп аталады. Әрқайсысы өндіретін электр энергиясы 25 мегаватқа тең, ал қызмет ету мерзімі 60 жыл. Өзбекстандық сарапшылардың пайымынша, нысанның қауіпсіздігі көп деңгейлі механизмдер арқылы қамтамасыз етіледі. Негізгі құрылыс жұмыстары күзде басталып, 2029 жылы аяқталады. Өзбекстан Орталық Азия өңірінде бірінші болып аз қуатты атом электростанциясын салатын болды. Ал Қазақстанда өкінішке қарай жаппай радиофобияның белгілері бар. Өйткені ұзақ жылдар бойы бұл елде ядролық қарудың сынақтары өтті. Адамдар оның зардабын тартты. Бұл ретте Қазақстан үкіметінің жалпы халықтық референдум өткізу құптарлық іс. Дегенмен көрші елде электр энергиясының тапшылығын шешуге бағытталған басқа да бастамалар іске асырылып жатыр. Соның бірі күн панельдерін орнату және жел электр станцияларының санын көбейтуі. Бұл ретте мамандар жаңартылған энергия көздеріне тән бірнеше кемшілік барын айтады. Мәселен, күн батареялары кешкі уақытта, яғни электр энергиясы ең көп қолданылатын кезде қажеттілікті өтей алмайды. Сондықтан мемлекет қуаттылығы жоғары технологияларды енгізуге көбірек көңіл бөлуге кіріскен. Рауан Мыңбаев, хабар Өзбекстаннан. Жетісу облысының Үштөбе қаласында темір жол бойы тазартылды. Осылайша жергілікті тұрғындар туристер қатынайтын аймақты ретке келтірді. Тазалық науқаны аудан орталығымен қатар ауылдарда да ұйымдастырылды. Көпшіліктің көмегімен 2,5 тоннадан аса қоқыс шығарылған. Жыл басынан бері барлық 16 сенбілік өтілді. Жалпы 16 мыңнан астам халық тұрғындары белсенді атсалысып, 530-тан астам тонна қоқыс шығарылды. Жалпы Таза Қазақстан акциясында қазір әрбір ауылдық округтер өздеріне қарасты сырлау, ағаш түптерін әктеу жұмыстарын жүргізіп жатыр.
Ал Жамбыл облысы Жуалы ауданының тұрғындары теріс Ащыбұлақ су қоймасының маңын қоқыстан тазартты. Жалпы таза Қазақстан науқаны басталғалы аудандағы саябақтар мен көшелерден және арық атыздардан 60 тоннаға жуық күл қоқыс шығарылған. Және 4000-ға жуық жеміс ағашы, қылқан жапырақты көшеттер отырғызылды. Бұл жерде ат салысып атқан әр округтен депутаттар және біздің өзіміздің ерікті жастарымыз әр апта сайын осындай тазалық жұмыстарын таза Қазақстан бойынша жүргізіп отырамыз. Теріс Ащыбұлақ аймағына демалуға келген аудан тұрғындарына тазалау жұмыстарын таза ұстауға біз кішкене сұранамыз. Елімізде алғаш рет республикалық Asia Talents балалар байқауы ұйымдастырылды. Бүгін елордаға жан-жақтан талантты 40 оқушы келді. Олар түрлі жанрды ән айтып және аспаппен шығарма орындап бақтарын сынады. Алдағы уақытта Алматы, Шымкент, Ақтөбе және Атырау қалаларында Asia Talents байқауы ұйымдастырылады. Оза шауып бас жүлде алған 10 оқушы Әзербайжан және Еуропа елдерінде өтетін халықаралық додаларға жіберіледі. Ұйымдастырушылардың айтуынша көрермендер қатарында отырған продюсерлер алдағы уақытта балаларға қолдау білдіреді. Ал шығармашылығын шыңдап жүрген кішкентай таланттылар үшін бүгінгі сахна тәжірибе алмасу алаңы екен.